Assalamualaikum. Waalaikum assalam. На аға нанға тыйым беріңізші. Үйіміз жоқ. Қалай жете ма? Атың кім сен? Рауан. Рауан? Менің де атым Рауан ғой. Екеуміз аттас екенбіз. Сенің ата-анаң үйің бар ма? Жоқ. Тек үйде жалғыз анам бар. Ол ауырып жатыр. Кешір. Демек, сен анаңа көмектесіп жүрсің ғой да? Жарайсың, Рауан. Мына Азамат, өзің мықты жігіт екенсің. Рауан, бүйтейік. Қазір екеуміз базарға барайық. Базарға барып, базардан азық түлік алып, сенің үйіңе барып, анаңды қуантайық. Қалай? Жоқ. Ананан бөтен кісілерге ерме деген. Мен саған бөтен емессің ғой, Рауан. Кімсің, атымыз бірдей. Біле білсең, мықты жігіттер бірін бірі қолдайды. Түсінік па? Отыр анда. Бар жағыңнан отыр кел. Ақша беріңіздерші. Ақша беріңіздерші, өтінем. Рахмет сізге. Сізге де рахмет. Менің қаным ашты, менің де. Рауан аға көшеден анам мала келеді. Үйе барғанша шыдаңдар. Осында да әкем болғанда ғой. Олай атама. Бұл сөзімді анам естісе, ашуланатын білесің ғой? Білем, бірақ сен бар да сағындым. Мені мектептегілер әке жоқ деп мазақ етеді. Уф, оны кім айтпай жүр? Жүріңдерші болды. Мен кімге айтып тұрмын? Жүріңдер болды. Ей, не істеп жатсың? Ассалаумағалейкум аға. Не істеп жатсың деймін саған? Ағай, көлігіңіздің терезесін жуып берейін деп едім. Сен басыңды істей ма? Қазір көлік жуатын уақыт емес. Әкең саған қалидарды қалуды үйретпеген ба? Менің әкем жоқ. А, әкең жоқ па? Онда сен біле бол, қазір көлік жуатын уақыт емес. Сосын мына трек мен машинаның сыртын сырасын. Жоқ ол ғой. Ал ал. Кеттік жан. Осы ата аналар түсінбеймін мен. Балаларына ие болмай ма? Соны айтсай. Түрін қарашы. Тиын тебедін бере салшы. Пацан. Тиын сұрап тұрсың ба? Сен былай қылсай, май июнь айларында келіп жүр. Сол кезде беремін тиынын. Жарай ма?
Ola qayda almaydı. Yen ne isteyimiz? Biz ne? Kızlar! Kızlar, bergendir. Ana o kim? Niye bizde şakırıp jatır? Bilmeyim. Uyalatın adam boğsam aytır. Barayız ba? Barayız da. Barayık. Gül alasız bağın? Yok. Gül almayım, gül gerek emes mağan. Esetim bende bir nese var. Asanın bir yüzünde karınların açtığı alındır. Ala koy. Ala koy. Sen neki yemeyi tursun? Şeydim kelmet, karınım aşı emes. O, uyalma kızım. Özüm demirimden kadar ekesin. Uyalma jey berken. Özlerin, üylerin kayda? Atınların var mı? Onun zalısı sağır. Tıp. Son aytam. Rauan ağağa ne diyemez? Oy, ben kevge ağalardan ırsı istedim oldu. Oy, dedin oldu son ben? Bilmiyim, ne baktın bu? Oy. Jıldız! Aydana, Gülsüm, toxtanda. Ne kıldınlar? Bari osı bolıp dur. Ağa. Bizim elimizin eşkaysa etmez. Keşirin küşü bizde. Nen anıttağınız? Ağa, bizim elimiz öpegen soru biz arzın bağı ağıttan kayda jöp. Çin aşpid. Sizler onda üge barayın mı? Jılınlar jere mi? Yap. Jere. Siz? Gel Rauan. Mağan nan, kartoshka, piyaz, sosun, may beresin. Berin. Mına jerde 700 ak teңге ғой. Білем, аға. Бары осы болып тұр. Қалған кейін әкеп беремін ғой. Сен қарызың қанша болғанын білесің ба? Я білем. 3700 теңге. 3700? 28'in 700 teңге болды. 3700 деп қоялым. Сондай ма? Жарайды аға. Қайтарамын ғой. Осы жол соңғы рет. Енді аштан өлсең де саған қарызға бермеймін. Түсін, менің де есебім бар. Рахмет сізге. Аға, білесіз ба? Мен үлкен болып өскенде бай боламын. Одан соң сіздің магазиніңізді сатып аламын. Е, заттарың ана жақта тұр. Бар. Жарайды. Ağa, bu siz be? Anasın ne istep jatır? Әлі нәр татпады. Жаңа біз кіргенде өзімен жылап жатқан. Кедергі келтірмейік деп шығып кеттік. Анда сендер пияз бен картошканы аша беріңдер. Арман, Курканы үлкеш.
Anaşım. Kaysız. Geldin babadan. Geldim. Azık tülüge geldim. Hazır tamaca sen gibi yatırmız. Sizin karnınız aşıp olgan çare. Çılamağın şanışım. Kuanğanımdan. Kuanğanımdan jılap jatır. Nege kuanım jatız? Benim müna sen sekti. Balalarım var. Al biz siz sekti anamız boğanına kuanamız. Şaurağın joksındar mı? Şok. Bugün kün jılı oldu. İstediğinler, tanış yürüsünler mi diyor? Sabahların ne olup jatır? Ocakların oyundamağınız. Ben kağıda jümüş istemin. Sabahlarına da ilgere jatırmız. Bozuktuluğa barmayız. Aldaysın beni ya. Aldayımın anlaşım. Sabahka bärimiz barıp, ilgermey jürmiz. Мені кешіріңдер шып отам. Сендерді осылай сандалтып қойғаным үшін. Денсаулығымның да жарамай жатқанын қараш. Уандамаңыз анашым. Бізде бәрі жақсы. Уақытша ғой. Әлі күшті болып өмір сүріп кетеміз. Ең бастысы сіздің қасыңызда мен бармын ғой. Шын. Бұтам жарығым. Мама, папа. Ахрамай. Жылау. Эй, эй, эй. Не болып қалды тағы да? Мама мен папа қайда? Келген жоқ әл жұмыстан. Не болып қалды айтсаңдаршы? Е, мынаудай кеп кішкентай баланы ұрып. Ақымақ. Сөйтіп? Е, қой десем қоймайды. Түйіп-түйіп жібердің жақынын. Сабыр емес, өзің ақымақ болып тұрсың ғой. Барш бір менге. Сен менің орнымда болғанда дәл солай істейтін едің. Әпшеңе қалай-қалай сөйлеп тұрсың? Е, бопты. Болды сабыр, мұңайма. Мама папаға айтын аласың ма? Өзім ақша жазайын беремін. Кеттік. Тамақтарыңды ішіп қойыңдар. Кім бірінші тамағын ішіп қойса, сол ерте мектепке бірінші болып барады. Мен қазір келем. Әшіңіз. Тағы да әшін. Болдым тойдым. Тойдым балам. Алдамаңызшы? Тұрмадызды ғой? Шын айтам балам, тойдым. Рауанаға, ертегіні жағастырмызшы? Жарайды. Сөйтіп, Айдахар қызға қарайды да. Незені жеймін деп ұмтылады. Дәл осы сәтте қолымды жұмыр қылышы бар ердәулет келіп, Айдахардың басын шоп түсіреді. Екі басы қалған Айдахар ердәулетке одан сайын ұмтылады. Бірақ ердәулет қылышын сермеп жіберіп,
Айдахардың қалған екі басын шауып түсіреді. Сөйтіп, Ханшай мен Ердәулет мақсат мұраттарына жетіп, қанаттарына отырып, ғажайып әлемге ұшып кетіпті. Аға? Ау? Осындай ғажайып әлем шын өмірде бар ма? Тамақ таусылмайтын, суы көп, адамдар жақсы, үйлері жылы, сондай жер бар ма? Иә, бар. Неге жоқ? Ал біз онда қашан жетеміз? Ол күнде алыс емес. Бірақ біз ол үшін лайықты болуымыз керек. Сабақты жақсы оқып, жаман жолға түспей, еңбектеніп жүрсек, болашақта күшті өмірге барамыз. Келістік пе? Иә. Енді ұйықтайық. Таңертең мектеп. Таңертең мектепке кім баратын болды? Мұны таңертең шешеміз. Қазір жатайық. Қайырлы түн, анашым. Телефон заряды бітті. Жоқты, қой заряды күйі. Сен үлкенсің ғой, маған бере салсай. Ойбай, оқта менің ғана бар. Бер. Ей. Сендердің істейтін басқа тірліктерің жоқ па? Әпше мынаған айтшы, телефон бермей жатыр. Әкел телефонды. Не үшін? Сол түннің бір уағы болды, ұйықтаңдар болды. Айттым саған, Касим, маған телефон бере салғанда екеуміз тыныш ойнап отырған болатық. Е, қойшы. Сендер сабақтарыңды істедіңдер ме өзі? Иә. Yeah. Сесіңдер жатындар, мама папа оянбай тұрғанда дымдарың шығармай. Мен кімге айтып тұрмын? Барам жи болды ғой, жатамыз. Сендер ұйықтамайынша, мен ешқайда кетпеймін. Немене қырсықсың сонша? You hit them all. Рахмет, бала. Жата ғой. Жата ғой. Үйкің келмейді, анашым. Қасыңызда жата берейінші. Шаршайсың ғой, бала. Жоқ, шаршамаймын. Жанымыз. Балапаным. Анашым. Ау. Енді ол келмей ме? Кімді айтасың? Кімді айтамын? Бүгін мен оны табамын. Еш. Не айтасың? Тым болмаса азық пұлды әкеліп тұруын өтінемін. Сен оны таба алмайтын шығарсың, бала. Ол қазір тым алыста ғой. Thank you.
солай еткен ма? Мен түсінбеймін, сен не деген кеп тұр? Асхат, сенің бес бірдей балаң бар ғой. Содан? Сен бізді тастап кетсең, мен оларды қалай бағам? Мен саған сендерді тастап кетемін деп айттым ба? Айтқан жоқсың, бірақ. Мұнда сөйлей бермейтін іс жоқ. Кеттім. Қай кезде келетінімді білмеймін. Менің сенен басқа ешкім жоқ екенін білесің ғой. Мен сонда қайда барамын? Асхат! Өткенде сіз сұраған ақшаңыз. Айлықтан ұстап қалам ғой. Рахмет ағай, Аллаңыз болсын. Балаларым қуанып қалатын болды. Әз, жарайды, оқыс жоқ. Жұмысыңыз істей беріңіз, мен кеттім. Жарайды, сау болыңыз ағай. Үйіңізде екен. Уайымдамаңыз деді үлкен балаңыз. Ол үлкен емес қой, әлі кішкентай. Бірдеңе сұрасам болады ма? Иә. Маған ешкім келген жоқ па? Жоқ, келмеді. Жарайды. Рахмет. Киімді вариант осы болды. Былай тұруға болатын сияқты, иә? Иә. Болады ғой, шүкір. Жарайды онда. Алғашқы екі айдың ақшасын барып төледім. Ал үшінші айдан бастап амалдау керек. Иә. Аяғымнан тұрып кетсем жұмысқа шығамын. Иә. Алла берсін сол күнді. Ал жарайды. Мен үйге кетуім керек. Енімді білесің ғой. Қатал. Рахмет саған. Алла разы болсын. Жақсы. Ауырма. Сен апатқа түскелі екі апта болды. Бір рет те келген жоқ. Тіпті ана үйін сатып та кеткен. Егер сендерді керек етсе, үйді сата ма? Жақсы. Жарайды, ауырма. Жазылып кетті. Thank you.
Жоқ қойсай, бүгін дала суық. Оны білесің. Жақын киво, жақсылап. Жақсылап оқыңдар сабақты. Сабақ біте салысымен үйге келіңдер. Жарай ма? Иә. Екі сабақтан соң қайта салайын ба? Жоқ, керек емес. Рауан аға, сіз мектептен көп қалдыңыз. Олай болмайды ғой. Мүмкін анамызға кезектесіп қарармыз. Ертең сізді мектептен шығарып жерсе не болады? Шығармайды. Уайымдамаңдар. Сабақтан қалған күндерімді жетіп алам. Бүгін сабаққа барым келмей тұр. Апайым сұраса айтасыңдар ғой. Ауырып жатыр деп. Мен білемін сіз не үшін бармайтыныңызды. Өйткені екеумізде бір едік. Жақсы. Барыңдар. Кешігесіңдер. Жарайды. Қалайсың? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Үйде біреу бар ма? Иә, бар. Кім бар? Рауан аға. Сосын. Болды. Анамыз. Анаң бар ма? Иә. Вот. Бұл кім? Бұл кім? Ашет. Саламатсыз ба? Рауан, анаң үйде ме? Иә. Бар шақыр, сөйлесу керек. Маған айта беріңіз. Саған? Иә. Жарайды айтайын. Қашан үйдің ақшасын төлейсіңдер? Екі ай болды ғой. Төлейміз апай. Төлейміз, төлейміз деп миымды ашытпа давай. Қысқасы, мен саған 3 күн уақыт беремін. 3 күннен кейін келемін, түсіндің ба? Сол кезде ақшаны орнына қоймасаң, үйді босатасың. Түсіндің ғой? Апай, не? Біз үйден қоймаңызшы. Мен жұмыс істеймін, тауып беремін. Анамды білесіз ғой. Мындай суықта көшеге қолса қайда барамыз? Ей, сен бар ғой. Мына нәрсені мен миымды ашытпашы, түсіндің ба? Мен дым шаруам жоқ сен қайда баратыңды. Мен саған 3 күн уақыт бердім. Түсіндің ғой, ә? Ал қазір бар, анаңа сәлем айт. Давай. Рауан. Рауан, маған су әкеп берші. Ішіңіз. Кім келген? Көрші ғой, тұстарап келіпті. Мен саған бірден айтайын, балам. Өмірде қандай жағдай болмасын, не болмасын, ешқашан өтірік айтпа. Жарай ма? Көрші ғой дейсің. Олардың біздің үйге кіріп жеркенетінін білмейді дейсің бе? Біздің үйге келмегені олардың
Kay zaman? Менің көңілімді түсірмеу үшін солай айтты. Оны жақсы білем. Ол үшін рахмет. Бірақ есіңде болсын, ешқашан өтірік айтушы болма. Оның түбі жақсы емес балам. Түсіндің ба? Шөре танышым. Ақшасын сұрап келді ме? Иә. Бірақ уайымдамаңыз. Мен табамын. Мен міндетті түрде табамын. Жыламаңыз жанашым. Қыздар, сабаққа дайынсыңдар ма? Иә, дайынбыз. Сәлем, қыздар. Сәлем. Мен Дарын ағамды көрген жоқсыңдар ма? Жоқ, көрген жоқпыз. Көрген жоқпыз. О, Гүлсім, сенің аяқ киімің жыртық екен. Сенің не жұмысың бар? Жүрсім. Құламын, жыртық аяқ киім киіп алған ес. Не күтіп тұрсың? Ұялмайсың ба? Аяқ киімің жыртық екен, қалай күлмейсің? Қазір мен сенің аяқ киіміңді жыртамын, сабыр. Ата-анамыз бізге не үйретіп еді? Ертең барып кешірім сұрайсың, түсіндің ба? Түсінің ба деймін мен саған. Ассалаумалейкум ғой. Уағалейкум ассалам. Ай, жерден жуып берсем болады ма? Жуып алсаңшы. Жуып бер. Рахмет. Бүгінге осы болды менде. Жарайсыңдар. Бүгін енді демалыңдар. Осылай жинай берсек, үйдің жақсасын шығарып аламыз. Рауан, дәл осылай жинай берсек, түк те бітіре алмаймыз. Аз ғой бұл. Түй, әкемізді іздеп табайықшы. Аға, шынымен қатты қиналып кеттік қой. Сендер үстіп отыра берсеңдер, мен өзім іздеп табам. Сенің есің дұрыс па? Оның бізді ұмытқаны қашан? Енді не істейміз? Жұлдыз, саған мама ренжиді. Білем, бірақтан біз өмірге қиналу үшін келдік па? Сәл шыдаш. Бәрі жақсы болады деп уәде беремін. Қорықпаңдаршы, жинаймыз. Ақша да болады, бәрі болады. Иә, бізге ірі ақша керек сияқты. Ірі ақша да болады. Қайдан алдың? Ирақша дедіңдер. Мені сендерге ирақша. Ұрлап алдың ба? Бұндай ақшаны бізге кім береді?
Ağa, кешириңиз. Не болду? Жаңгелде сиз көлүңүз тасап кеткен кезде калтаңыздан 100 доллар түшүп калган эт. Мен аны ушуп кетпесин деп сактап койдум. Мына сиздинки ага. Жакшы. Жакшы, рахмат. Сизге де. Есімің кім? Раон. Қайда тұрасың? Атаның бар ма? Бар, анам бар. Түсінікті. Мынандай күнде машина жуып шаршаған шығарсың? Жоқ, маған ұнайды. Ма. Бұл не үшін? Менің көлігімді жуғаның үшін. Жоқ, аға. Бұлтым көп. Мен жүстенге алғаным жетеді. Түсінем балам. Сені кішкентайсың ғой. Бірақ мен бұл өмірде көп нәрсені көрдім. Сенен жақсы білемін. Маған сенші. Мына өмірде шындықпен жүре білу өте қиын. Мен көп нәрсені көрдім. Сенің адалдығыңа тәнті болдым. Сендердің кішкентайларың әлемінде бәрі басқаша көрінетін шығар. Бірақ шындығында біздің әлемде мүлдем басқаша. Бір-бірін алдау, бір-бірінің ақысын жеу өте қиын. Сен айтпағанда мына ақшаның менен түскенін мен білмейді екем. Сол үшін де мына ақша сенікі. Жоға, мынау керек емес. Тыңда. Анау талдағы жапырақта Алланың қалауымен ғана жерге түседі. Яғни мына ақша да бір Алланың қалауымен саған түсіп отыр. Бұл сенің адалдығың үшін. Жақында ойын болады. Біз жеңуіміз керек. Бұл мектебіміздің абыройы. Ағай, Арман мен Рауан екеуі қалай ойнайды? Ол екеуінде бір аяқ киім ғой. Замен кезінде ауыстырып үлгере алмайды ғой. Тұншы отыршы. Мен жалаң аяқ ойнай беремін. Менің аяқ киімді Рауан аға киеді. Жалаң аяқ ойнаған қалай болады екен? Ештеңе де болмайды. Футбол тарихында ойында алғаш рет жалаң аяқ ойнаған. Сен ойымда ма Арман? Мен саған аяқ өзім әперемін. Жарайды онда жігіттер, жақсылап дайындаламыз. Бізге тек жеңіс керек. Сау болыңдар. Бәрін сабыр. Айбе ішіңдер ме? Жоқ, жоқ. Онда жүріңдер, буфеттен бірдеңе жеп қайтайық. Қарнымыз ашып жүрмейін шығар. Жүріңдер. Иә. Иә, жақсы болып кетті ғой. Иә. Аға. Нормально. Иә. Жақсы. Жақсы, кейін хабарласамыз. Иә, не керек? Мені танымадың ба? Таныдым. Танығаныңа Құдайға шүкір. Иә, қалайсың? Жаман емес. Мені қайдан көріп келдің? Бұл маңыз емес. Өмірің жаман емес сияқты. Құдайға шүкір.
балаларың жайлы, әйелің жайлы білгің келмей ме? Я, қалай олар? Нашар. Өте нашар. Көшеде қайыршы екенін білесің бе балаларың? Әйеліңше әлі сол төсекте. Сен әйеліме қайта қосылмай-ақ қой. Бірақ балаларыңа бар, бір өзім нан беріп кетуіңе болады ғой. А? Жан, жүреміз бе? Бақыт дегенсің өзің. Шынымды айтсам, маған енді бәрі бір. Олар енді менің отбасым емес. Менің енді жаңа отбасым бар. Ал балалар қайыршы бола ма, басқа бола ма, бұл өз тағдырлар. Жоқ, сен қателесесің. Тым болмаса, алимент төлеп балаларға көмектессей. Қысқасы, миды ашытпашы. Итак та проблема жетеді. Сабыр, сен неге өзімсің? Кімге тартып мұндай болдың? Мен тек көзбен көргенімді айттым, оған менің не кінәм бар? Адам аузынан шыққан әрбір сөзіне өзі жауап береді. Көңіліңе тиетіп ойламайсың ба сен? Мен не істесеңдер де ұрса бересіңдер. Болды, қыңқылдама. Біз саған жаман болсын деп ұрсып жатқан жоқпыз. Ақылда болып ер жетсін деп айтып жатырмыз. Ата-анамыз азадан кешке шейін жұмыста. Бізге қарауға уақытсыз өте тығыз. Сондықтан еркелей бермей, біздің дегенімізбен жүрсін. Түсіндің ба? Болды, түсіндір. Балам, көріп жуасың ба? Яри! Ассалаумалейкумс. Кристо. Балам. Ау. Мә, балаңыз. Жоға, рахмет, керегіңіз. Алсаң сен өзіме көп алып көрттім. Жоға, тоқпын. Алсаң сен өзіме көп. Жоқ, тоқпын, аға. Жүрме, сен үйің апырып тастайын. Жоға, менің әлі жұмысым бар. Үйге бармаймын. Бүгінгі табысың мен ақ келем. Жүр, барамыз. Жоға, олай керек емес. Мен жуа берейін. Сен де бәрі дұрыс па? Иә. Yeah. Олардың сөзіне ермесе, өздері сондай ғой. Мұғалім оларды жазалайым деп уәде берді. Жазалаудың қажеті жоқ еді. Мен ешкімге ренжілемеспін. Шынымен де олар рас айтады. Аяқ киімім ескі, киімім біреу ғана. Сабақ? Иә. Анау Арман ба? Иә, Арман. Неғып жүр? Бағана бір баламен төбелесіп қалып еді. Ой, абайламай ма? Сабағымызды кеттік. Үйге. Кеттік. Thank you.
істеп жүрсің? Үй жұмысы ғой. Қандай тапсырма? Ұстаз бізге бүгінгінің батырлары туралы эссе жазып келуді тапсырды. Бүгінгінің батырлары? Ой, ол оңай ғой. Мысалға бүгінгінің батырлары дәрігерлер, өрт сөндірушілер және ұстаздар. Мысалы, былай жазсаң болады. Бүгінгінің батырлары дәрігерлер. Олар күнде қауіпті операция жасап, адамдардың өмірін құтқарады. Әпшен ой, мен кеспей отырсың ба? Толықтай келсем. Жаз онда. Дарын, сен үй жұмыстарын істеп қойдың ба? Иә. Онда жүр, маған ыдыс-аяқ жуа көмектесің. Ой, не үшін? Жүр, жүр, жүр. Мә, енді осы ғой енді. Бүгінгі күннің батырлары ол ұстаздар. Себебі ұстаздар өте көп еңбек етеді. Соның бәрі балаларды оқыту үшін. Жарайсың, Бағдәулет. Өзің жақсы орындапсың. Енді кім оқиды? Апай мен оқиын. Оқи ғой. Бүгінгінің батырлары. Бүгінгінің батырлары өте көп. Олар дәрігерлер, ұстаздар, өрт сөндірушілер, полиция қызметкерлері және тағы басқалар. Бірақ мен осылардың арасынан бір ерекше батырды атап өткім келеді. Олар мектепке киетін киімі болмаса да, аяқ киімі жыртық, басқалар сияқты қымбат сөмкелері болмаса да, сабақтан қалмайтын, сабақты жақсы оқитын балалар дер едім. Себебі бұлар мұндай нәрселерді елемей, болашақта білімді адам болып шығу үшін күреседі. Менің ойымша, олар қазіргінің батырлары. Тағы бір себебі, біздің әкелеріміз, аналарымыз кешке қымбат-қымбат көліктермен алып қайтады. Ал кейбір балалардың әкететін көліктері былай тұрсын, ата-аналары да жоқ қой. Осыған қарамастан, Құдайға арыз шағым айтпастан, мектепте оқып білім алып, жүрген балалар нағыз батырлар деп ойлаймын. Арман, тоқтай тұршы. Айта бер. Сен мені кешір. Не үшін? Бүгінгі эссе үшін ренжімедің ба? Ештеңе етпейді, мен ренжімеймін. Бірақ сен шынымен батырсың, досым. Жоқ, мен ешқандай да батыр емеспін. Менің ағам Рауан, міне сол батыр. Сен Рауан туралы жазуың керек еді. Жұлдыз Айдана, мынаны алдыңдар. Мектепте қарындарың ашса жейсіңдер. Жоқ, алмаймыз. Мен шай ішіп алдым, кешке жейін шыдаймын. Қарындарың ашады ғой? Керек емес. Неге керек емес? Алыңдар. Жоқ, біз алмаймыз. Өйткені ұяламыз. Барлық қоңырауда әртүрлі тәттілер, пирогтар алып жүрді. Ал біз нан шығаруға ұяламыз. Оның несіне ұяласыңдар? Бөлкен нандары жоқтарда жүр ғой. Сендер байсыңдар. Бөлкен нандарың бар. Алыңдар. Жарайды. Өзіңше? Менде бар. Сөмкемде. Онда кеттік. Сөмкемде. Рахмет. Бекер олай істегенсің. Көрмеген адам сияқты өтіп кете беруің керек еді. Кете алмадым. Сенің жатысың мынау. Балалардың жүрісі анау. Айтқым келді, айттым. Ой, соның сөзге түсінбейтін, ұқпайтын білмейсің ба? Өтініш, бұдан кейін олай істемеші.
А балалар естесе, жүректері жараланады. Неге оны сотқа бермейсің? Тым болмаса, алимент өндірер едік қой. Ой, қойш. Мен солай жасай алмайды екен. Бәрін бір құдайға тапсырдым. Тыншқаны балдарымды өсіріп алайыншы. Түсінікті. Айтпақшы, анда кішкене онымен құмшекір әкелдім. Керек болады ғой. Рахмет. Денсаулығым түсесе қайтарам ғой. Қош, қайдағын айтпашы. Жарайды онда. Тағы да келемін ғой. Жақсы. Рахмет. Жазылып кетті. Дұр. Осы жаман қазақ тілін айтпаймын сағанша. Маған орысы особенно ісі жазды. Ема, еще білесің ба? Ана күн менше. Әке? Әкеші? Қалайсыңдар қыздарым? Біз қақты жүрсіз. Біз қатты қиналып кеттік қой. Анамыз үйде ауырып жатыр. Кейде кешкі тамақ ішпей, ұйықтап қаламыз. Кейде далада жұмыс істеп жүрген кезде бізге үлкендер жекіріп сөйлейді. Ал біз оны айтатын, әкеміз жанымызда емес. Үйге қайтыңызшы. Құлындарым, мен де түсініңдерші. Бұның бәріне сендердің аналарың кінә. Енді біз осылай жүре береміз бе? Неге бізді ойламайсыз? Мен сендерге айтып тұрмын ғой. Сендердің қиналып жүргендеріңе тек аналарың кінә. Мен сендерді жақсы көремін. Бірақ мен ешқашан оралмаймын. Нан алыңдар. Айдана тоқта. Әке сіздің бұл ақшаңыз керек емес. Рахмет. Біздің осы өмірге келуімізге себептер болған үшін. Рахмет. Сау бол. Жұлдыз. Айдана. Assalamu alaikum Rauan. Wa alaikum salam. Qalay jaday? Jaqsi ma? Ya, jaqsi o'zingiz? Jaqsi. Rauan, jur men sen bir yerga chaqir. Qayda? Jur borgan ekan ko'rasiz, jur. Jare. Hojim shaxsmi? Bo'g'atmi? Ya. Бүгін мектептен бес алдым, прикинь. Бәрі мен де бес алдым. Күшті болды ғой. Мен вообще екі сабақтан бес алдым. Мен үш сабақтан бес алдым. Мен төрт сабақтан бес алдым. Мен бес сабақтан бес алдым. Мен алты сабақтан бес алдым. Мен жеті сабақтан. Мен вообще отлично. Қыздар, тоқтаңдар. Ана,
коммуналкын акчасы, светтин акчасы, газдын акчасы жыйналып калды го. Кашан төлөйсүңөр? Як төлөмөйсүңөр, а? Элде мен акмак болуп жүрө берем деп ойлойсуңдарбы? Я айналайындар. Казыр мына коммуналкын акчасы кымбаттап кеткен, түшүндүңөр ма? Элде не? Сендердин орундарыңа мен төлөөм керекпин ба тагы да? А? Эмне көздөрүң бакырайып карап турсуңдар мага, а? Ким төлөйт акчаны? Сен экөөңчи? Сендерге сүрөп турган мен да акмакмын го. Кетиңдерчи булар. Кете. Ладно ма? Я, Арине. Бас болсын. Не істеп жатсың? Аға, қалған қалтама салып алсам болады ма? Жай ма, осы жерде отырып жей алсам? Жоқ аға, өзіме емес, үйдегі іні қарындастарыма еді. Үйде қанша осындар? Үйде бесеміз. Олардың да қарындары аз қанша? Бола ма? Болады жаным, әрине. Сау бол. Үйде бесеміз, екі бала, үш қыз. Әкеміз бізді тастап кеткен, ал анамыз төсек тартып жатыр. Амал жоқ, үйге жейтін нәрсе табу керек. Бірақ, аға, бұл туралы ішіме айтпай қойыңызшы. Жарайды. Арамыз аласыңызшы, жарай ма? Жарайды. А, айтпақшы, бүгінгі дастархан үшін келесі жол, машинаңыздың терезесін тегін жолын. Жақсы, рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Даяшы. Даяшы. Біздің Рауанаға сондай жақсы күнде әртүрлі жейтін нәрселер әкеп береді. Иә. Жұлдыз, мен мына мамаға апарып берші. Қасында стаканда су бар. Оны да ішкіз. Жарайды. Мама, Жұлдыз. Жаным. Міне, мам. Жеңіз. Бұны фризиді. Рахмет. Өздерің жедіңдер ма? Иә, әрине. Анда көп. Оны тапсыз айтсаңызшы. Жұлдыз, мен сендерге өтірік айтпа дегенім қайда? Иә, кешіріңіз. Ол жақта таусылып қалды бірем. Сендердің бар ғой, ертегілерге тойып біттің уже, ше? Ол тез босатыңдар, үйде шыдамыңды шегі бар. Біздің басқа барар жеріміз жоқ, вообще. Кішкене уақыт беріңізші, бәрін тауып беремін. Бәрін тауып беремін. Шаруаң жоқ, айналайын. Босат үйді.
Так и так, қанша уақыт күттім сендерді? Бөкен, барып беріңізші. Болса дейді. Шығыңыз. Кешіріңіздер балаларға. Қорқып қалады ғой олар, бері келіңдер, сөйлесейікші. Бұл енді басқаша әңгіме. Өтініш. Менің балаларыма тиіспеңдер, жалынамын. Ақшаларыңды тауып беремін, өтініш. Ақшаларыңызды тауып беремін, өтінем. Тиіспеңдер, менің балаларыма. Жалынамын сізге, тиіспеңдер, жалынамын. Жарайды. Мынау сендерге бір аптаға жетеді, түсіндіңдер ма? Бір апта тұрасыңдар. Бір жететін соң қайтып келем. Сол кезде қолдарында тура осындай купюра болмаса, маған ренжімеңдер. Өз обалдарың өздеріңе. Түсіндіңдер ме? Жарайды. Өз обалдарың өздеріңе. Иә. Шудан болар. Бұйымдар. Жүре. Шындар. Сендерді бұяқта жинап отырған себебім сол Арман мен Рауанның отбасы жайлы. Оларға не болды? Ештеңе, тек біз оларға қалайда болсын көмек беруіміз керек. Себеп бүгін мен оларды мұғалімдермен сөйлесіп қайттым. Олар жағдайы төмен отбасыларының қатарына жатады екен. Білем, өздерінің жекеменшік үйлері де жоқ, квартирада тұрады. Соған ақшалайда болсын бір көмек беруіміз керек. Мен кластағыларды көндіріп көрейін. Ей жоқ, кластастарыңа айтпа. Білесің бе, олар қаншалықты кедей болғанымен намыстары өте жоғары болар. Дұрыс айтасың. Одан да үшеуміз тыныш қана оларға көмек беріп жүре бергеніміз дұрыс болады. Онда тоқта. Арман бір кісінің үйіне жалданып жұмыс істемекші. Мүмкін соның жұмысын жеңілдетіп көмектесеміз. Адрес қандай? Адресі Болды. Мысалы. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Құтылды. Үйдіңіз келді. Жарайды, келді, келсін. Түсіндіріп айтамыз. Ол бізге біраз уақыт береді тағыда. Ал егер түсінбесе ше, жоқ бізде жүз доллар. Біз әлі көп ақша жинаған жоқпыз ғой? Түсінеді ғой, түсінеді. Енді есікті барып ашып кел бар. Ішінен құлттап алып ашпай отқанымыз ұят болады. Бұл есі олардық ғой? Анашым, мен де барам. Жүз екеумізді барамыз. Байхандар. Кім болды екен? Саламатсыз ба? Ал. Бұл не үшін? Бұл көзің бақырайып тұр. Үйді сатып алған екенсің, алсыңдар шынды. Сатып алдыңда? Иә. Білмеймін ғой, бір кісілерің келіпті, мына үйді сатып алып дедісіңдерді. Не ғой? Кімдерің болды ол кісі? Білмедік.
Şadas kalan çoksu be? Ya kayda katırsın ki ne? Arkaysının atlarında atama etti koy. İyi, Jaret miydi? Ya. Gerçek, ana dokumentlerini resmini belki veririm. Jaret mi? Al, aman bulundur. Ey, aytmakşı. Ağzına o zatları bak. Onu da bağına kısı bir yürü verdi. Kırgız balını Jaret mi? Jaret. Alacağız. Bu yerde bir. Bir tüsüspeşilik var. Gaz kelim. Kayda gittin Ravan. Gaz kelim. Ben var mıyım? Bırak mı atma. Oraya? Hmm. Bana şey oldu. Aman! Ne söz var? Assalamualaikum. Aleykümselam. Kaydasın. Dükün işten almadın dedim. Aha. Dua ediyorum. Tak da bir gün dönmüş ya. Kanday kın? Karzın da. Kutlu olduğum. Kanday karz? Sen beni bana karz emirsin. Kesince. Мен саған қарызым. Бір ағаң ба, бір әкең ба білмеймін. Қарыздарын бәрін жауып, үстінен ақша тастап кетті. Бірден алар деп. Қос кетті дейсіз бе? Иә. Қас келем мен аға. Қас келем. Күшті тұрады. Сізге көмек көрсетіп, $100 берген кісі қайда кетті? Onu kiyin coluktur aldınız mı? Doğrusunu sol bir kurbet. Adım da benim. Eytiyorum. Meşitke var namaz okuyan sayın. Sol kısa için dua yazayım. Sonra kiyin kısa gözünde bizge kömektesken ol sonday jaqsı kişi. Men ol kişige joluk rahmetimdi ayta almam. Sonduktan sol kişige dep qolumdan kelginçe bükül qayrımdılık istewge tırısıp jürüm. Siz her adamga körsötken qayrımdılık kömekke sırtına cüz degen kağa jabıstıratınız. Bırak siz onun sırrını eşimde aytpadınız. Demek? Ne? Dersoy.
kişinin ağırını bilmediğinde sol kişinin yüzde batak etti. Eğer sol $100 ol kişinin kaltasını tüspegende biz sonday keremet kişi turalı kazır aytmas edim. Sizmez mi? Мен қазір бүкіл жасап жатқан гуманитарлық қайырымдылық көмектерінің бәрі сол кісінің атынан. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.